Қызылорда қаласының тумасы Николай Самароков соғысқа 23 жасында аттанады. Ол стратегиялық маңызы бар Багратион шабуылдау операциясына қатса және Ковель қаласын азат ету кезінде 47-ші әскердің жердегі әскерлеріне қолдау көрсетеді. Артынан Белоруссияның батыс бөлігі мен Польшаның шығыс аудандарын азат етуге қатса. 44-ші жылдың тамызына қарай Николай Самароков Ил-2 ұшағымен ұрыс алаңындағы қарсыластың бекіністерін, танкілер мен көліктерлегін, артиллериялық орындарын, аэродромдарын, теміржол станцияларын бомбалау үшін 111 рет әуеге көтеріледі. Ол жүк пен әскер тиелген бір баржаны, бір паровозды, 45 теміржол вагондарын, 5 батареяны, 14 зенит пулеметін, зенит артиллериясының 4 атыс орнын, әскерлер мен жүк артқан 35 көлікті, жанар жағар майы бар 3 цистернаны, 210 солдат пен офицерді жойып, жаудың бір жойғыш ұшағын атып түсіреді. ХСРО жоғарғы кеңес төралқасының жарлығымен 1944 жылы 26 қазанда жауға қарсы шабуылдау соққыларын жасау кезінде көрсеткен ерлігі мен қаһармандығы үшін Николай Самароковқа кеңес одағының батыры атағы берілді.